Шығыс Қазақстанда алдағы 5 жылда Шар Майғапшағай теміржол желісі салынбақ. Ол жол өңірдегі Жарма, Көкпекті, Тарбағатай, Зайсан аудандарын басып өтіп, Қытай мен түйіседі. Мамандардың айтуынша теміржол құрылысы 2021 жылға дейін толық аяқталады. Осы секілді мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында аймақта іске асырылатын тағы бір жоба бар. Ол облыс орталығындағы Ертіс өзені арқылы өтетін кезекті көпір құрылысы. Өзеннің екі жағындағы Виноградов көшесі мен Миновная ықшам ауданын жалғайтын көпірдің қазір техника экономикалық негіздемесі әзірленіп жатыр. Ол көлік легін азайтып, қаладағы қатынаста біршама жеңілдетпек. С одной стороны, данная железная дорога будет примерно... Теміржол желісінің бір шеті Шармен, екінші шеті Қытаймен түйіседі. Бұл біздің облысымыздың транзиттік әлеуетін артырады. Өйткені ресейлі Қытайға жүк тасымалдауда да осы бағытты қолданатын болады. Аталған жоба аймақтың экономикалық дамуына үлкен жол ашады. Құрылысты жүргізу кезінде 4800, ал оны қолданысқа бергеннен соң 2300 адам жұмыспен қамтылады.